Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Сіздермен бірге Ауылбай Асеке. Бүгін 5 апрель 2024 жыл. Жалпы көптен бері каналыма видео салмай еттім. Себебі көрсететіндей, айтатындай ешқандай да жаңалық болған жоқ. Бүгін енді барлық жаңалықты жинақтап, яғни болған жаңалықтардың барлығын жинақтап бұратыла айтайын деп отырмын, көрсетейін деп отырмын. Где-то жаңа 10-ның шамаларында текені піштірттім. Жалпы осыдан 1-2 жыл бұрын бұдан бөлек теке болды менде. Енді менде болғанда бізде. Соны өзіміз болғанда өзім піштірдім. Енегін резинкамен байлап тастадым. Үлкен теке. Ол да бір 2 жасар, 3 жасар ма теке болды ау деймін. Соны видеоға түсіріп YouTube каналыма салдым. Енді ол видео біраз қаралым жинады, яғни просмотр. Неше түрлі комментарийлар жазылды ол видеоға. Енді әркім әртүрлі ғой. Бірақ жаңағындай негативный комментарийлар жазылды. Оңбаған ғана, өзіңді сүйту керек деген сияқты комментарийлар жазылды. Соның арасында енді мынандай комментарийлар болды. Малға обал жасадың, малға обал болды, адресіңді айтшы, өзім барып кесіп беріп кетейін деген сияқты комментарийлар да болды. Енді адресімді айтсам, как будто келіп піштіріп беретін сияқты малды. Мен Маңғыстауда тұрам, ол комментарий жазып отырған адам құдай білсін қаяқта тұратын. Енді Маңғыстауда тұрғанның өзінде де ешкім саған келіп бір малыңды піштіріп бермейді. Жайдан жай, яғни тегіннен тегін. Енді біреулер болды, просмотр үшін не істемейсің, анау-мынау деген сияқты комментарийлар болды, яғни просмотр жинау үшін істеп жүрсің ғой деген сияқты. Енді жалпы YouTube-пен айналысқан адамдар қалай болғанда да просмотр жинау үшін YouTube-қа видео салады, YouTube каналдармен айналысады. Сондықтан да енді бір дұрыс түсініңіздер деп айтқым келеді. Дұрыс түсіну керек барлығын. Енді неше түрлі сондай сөздер естігеннен кейін құрсыншы деп, мынандай теке бар еді, үлкен теке. Мыналақтар соның лағы, мыналақтар болғанда енді мыналақ, сосын қораң ішінде тағы бір лақ бар, ана мүйіздешкінің, ол еркек лақ, соны піштірттім. 2 лақ міне, мынаның лағы. Мына өзін піштірттім, сосын лақ текені піштірттім. Мынаның баласы. Соң енді құрсыншы деп, біреулердің сөзіне қалмайын деп, малдың обалына қалмайыншы деп біреулер айтқандай. Енді мал дәрігер шақырып, мал дәрігерге піштірттім. Жаңа где-то 10-ның кездерінде келіп піштіріп кетті. Бір емес 2 адам келді. Бірінші мынаны піштірттім. Енді мен бір өзіммін ғой. Піштірттім. Ұстап алып, енді мен өзім ойладым, жаңағындай хирургиялық, яғни жаңағындай енегін обезболивающий салып, яғни жаңағындай десем аты қазақша қалай болады, ауыртпайтындай бірдеңе жасап кесіп тастайтын шығар деп ойладым, яғни хирургиялық жолмен. Жаңа келіп тұрған мал дәрігерлер не шығарып тұр, жаңағындай нән қысқа шығарып тұр. Нән деген енді үлкен деген түсінбей жатқан болсаңыз.
үлкен қысқасы шығарып тұр. Енді мал пішуге арналғанда ішімнен ой дедім да. Енді құрсыншы дедім, мен соны келіп тұр ғой, бұратыла піштеріп жіберейін деп. 6 секунд қой. Енді жалғыз өзің пішкеннен жақсы да. 3 адам текені құлаттым, аяғым байлаттым. Басын басып тұрдым. Бір кісі аяғын басып тұрды, артқы аяғын. Сосын енегім бейт не істеді, тамырын қиды. Жаңа үлкен қысқашпен. Бір жағының тамырын қиды. Сосын айналдырып, аударып. Екінші жағының тамырын қиды. Болды тек 6 секунд қас пен көздің арасында болды бәрі. Одан кейін лақты шығарып, лақты көтеріп ұстап тұрдым алдыңғы аяғынан. Басын, алдыңғы 2 аяғын ұстап тұрдым. Бір адам тек енегін бейт тартып тұрды, бұлай ұстап. Екінші адам жаңағындай қысқашпен қысып, 2 жағын тек. Енді екеуі де осындай болып жүр, міне, сүмірейіп жүр, міне. О, неше жасар деп сұрады. 3 жасар шығар дедім. Енді 1-2 күн жүретті сүмірейіп. Енді мен оны білем ғой, өзім піштіріп көрдім. Айтқан сол, қанша болады дедім зат. Жаңа қолақын қанша болады дедім. Үлкен текенге 3000 бере ғой, лаққа 1500 бере ғой. 4,5 теңгеге. Доллармен есептегенде $10-ға 2 мал піштіріп алдым бір сөзбен айтқанда. Негізі 3 лақ, 3 қозы болғанда 3-ін піштіріп алуға болады екен. Бірақ енді біреу үлкен болғаннан кейін осындай болды. Енді мен өзім бір жағынан ойлап отырмын да, енді ойлап қалдым даже. Жаңа мал дәрігерлердің пішкеніне, бұрынғы өзімнің пішкенімне бәрі бірдей болып қалды да. Енді кейбір адамдар ойлауы мүмкін, енді ақша берін келмейді, анау жоқ, әңгіме ода емес. Енді олардың несі ғой жаңағындай. Еңбегін базы жоқ, мойындау керек. Бірақ енді олардың пішкеніне, менің пішкенімне бәрібір болып қалды да. Себебі оларда жаңағындай қысқашпен келіп қысып кетті. Енеге қалып қойды. Қалтасы да. Қалтасы деп айтайын, бұрын енеге деп айтып. Ойбай деп, сөйтіп комментарийда не істеген адамдар бар. Тағы да әңгіме айтқан адамдар бар. Айта қоймадың ғой, қоймадың деп. Бір как будто енек деген сөз бір мен ойлап тапқан сөз сияқты. Ата бабаңның сөзі, одан ешқандай ұялудың қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Мен адамның затын көрсетіп не істеп отырған жоқпын ғой, мал ғой бұл деген. Сонда неше түрлі адамдар бар да. Енді құрсыншы. Бүгінге енді айтқым келген хабар осындай да. Бірінші хабар. Жаңағыдай мал пішумен байланысты. Екінші хабар. Мына не? Шыбыш туатын еді ғой. Сол кеше 22-ші наурыз күні туды. Мынандай үлкен ешкілер жалқы туып, анау бірінші рет туайын деп тұрған шыбыш егіз туып тұр ғой. Енді Құдайдың бұйрығы солай болған жа. Бірақ ол ненің, бейшараның 2 лағы да өліп қалды. Біреу үлкен болып туды, екіншісі жаңағыдай недоношенный дейді ғой. Сондай. Бірінші недоношенный туды, екіншісі уже. Мына ешкілер қандай лақ туды? Дәл сондай лақ туды. Екінші лағы уже нормальный лақ болып шықты. Бірақ өкінішке орай. Сол екінші туылған лағы өлді ғой бірінші. Тірі туылды, бірақ кішкене деген өліп қалды. Бірінші туылған лағы енді тым әлсіз болды, мойындау керек. Тым әлсіз, орнынан тұра алмайды. Маңырайды, маңыраған дауыс шығады, бірақ тұра алмайды орнынан.
где-то бір 3-4 сағат не істеген шығар, өмір сүрген шығар. Сонымен енді бұның лақтары өліп қалды. 2-3 күн маңырап жүрді. Іздеп. Сосын ақыры үйреніп кетті. Енді осындай хабарлар. Мына лақтарға 1 ай болды. 1 ай болғанда, 1 ай 3-4 күн болды. 1 наурыз күні туылған лақтар ғой, 2 лақта. Осындай хабарлар. Сонымен бұл видеоны мен осы жерден аяқтағым келіп тұр. Егерде видео ұнаған болса, міндетті түрде видеоға лайк басыңыздар, ұнамаса дизлайк басыңыздар. YouTube каналыма жазылмаған болсаңыздар, YouTube каналыма жазылыңыздар. Қоңыраушаны басыңыздар, сосын видеоны әртүрлі әлеуметтік желілер арқылы бөлісіп таратып отырыңыздар. Сонымен келесі видеода кездескенше.